Атырау облысына қарасты Қызылқоға ауданында жол қатынасы қалыпқа келтіріле бастады. Сәуір айының басында Ойыл өзенінің нөпір тасқыны Атырау ендір Қарабау Миялы бағытындағы жолдарды 10 жерден бұзып кеткен еді. Әзірге аудан әкімдігі уақытша өткелдер салып, облыс пен көлік қатынасын толықтай жандандырмақ. Атырау Миялы автокөлік жолы Қызылқоға ауданының барлық ауылдарын өзара қосатын және облыс орталығымен байланыстыратын маңызды магистраль. Арнасын асқан өзен осы жолы 8 жерден шайып, 2 көпірді істен шығарған еді. Жергілікті билік бар күшті көлік қатынасын қалпына келтіруге жұмылдыруда. Бұл Тасшағыл ауылы маңындағы жол учаскесі. Ауылға су кіру қаупі төнгенде жолды бұзу туралы шешім қабылданған. Қазір ол қалпына келтіріліп жатыр. Ойыл өзені биыл қатты тасады, бәріңізге белгілі. Осы тасқан кезде мына жерге келіп тұйықталып қалып су жиналды да, сосын ауданменен келісе отырып бір жерді аштық. Жолдың мына бетіне болған 31 жыл болған екен судың шықпағанына. Мына жерді ашудың да бір екінші себебі соған байланысты. Бар жалпы бұл Жамбыл округі болсын, Тасшағыл округі болсын, биыл су мол келді. Бұған дейін Индер, Қарабау, Жасқайрат, Жангелден, Миялы ауылдарын жалғайтын жолда бұзылған еді. Тасқынның күштілігі сондай асфальтты қопарып, жан жағын түгел жарамыз етіп тастаған. Салдарынан аудан орталығы Миялыға тек қайықпен қатынаған кездер болған. Бұл аудан орталығы Миялы селосына қатынайтын негізгі күре жолдың бойы болатынды. Биылғы Ойыл өзенінің ағысының қаттылығы сондай осы жолды 10 жерден бұзып кеткен. Бүгінде Атырау, Индер, Қарабау, Миялы жолының бойында осындай айналма жолдар салынып, уақытша қалпына келтіріліп жатыр. Негізгі жұмыстар жазда жалғасатын болады. Жангелді мен Миялының арасы жасалып отыр, басқа округтің арасы бәрі жасалып болып, уақытша іске қосылды. Бұл алға қарай облыстық жолаушылар көлігі автомобиль басқармасы арқылы жолдың бәрі қалпына келтіретін болады. Қазіргі таңда ұзындығы 420 шақырымнан асатын облыстық жолда қатынас толық қалпына келтірілді. Енді айналма өткелдері стандартқа сай жөнде су ағарлар салу жұмыстары тасқын су толық қайтқаннан кейін кешенді түрде қолға алынады. Арыстанбек Кенжебек, Байзақов Жандос Рахметуллин, 24 KZ, Атырау облысынан.